Ассаламу алейкум, құрметті футбол сүйер қауым. Иә, біліп жүргенге жазыламыз. Осы видеоға лайк басамыз. Иә, өтініш. Подписаться басып қойыңыздар, лайк басып қойыңыздар, қолдап кетіңіздер. Нуну Мендеш, Мендеш травма алды. Иә, амал жоқ, Парижге кетуіне тура келеді. Доппен ең көп жүгірген міне әлем чемпионатында Леонел Месси, екінші Педри, міне топпен тек Кристиан Пулишич, Лука Модрич, Фрэнк де Йонг. Флик қалат, Германияның тренері болып, яғни Германия ешкімді ауыстырмайды. Білесіздер ғой, Германия енді группадан шыға алмады, бір емес екі рет вообще Германия мен айым атака жасайды, не етеді, дұрыс нападайшы жоқ десемде. Реал Эндрикті Пальмейрестен алайын деп жатыр, суммасы 60 миллион, бірақ налог анау мынау бәрімен қосқанда 72 миллион евро болуы мүмкін. Бұл ойыншыны танисыздар ма? Комментарий жазып кетіңіздер. Плей-оффта гол салған Пепе, португалиялық қорғаушы, ең возрастной ойыншы екен, яғни 39 жаста және 9 ай ойлаңыздар, почти 40 жасында гол салып тұр. Түрінен қарасаң айта алмайсың, не деп 40-тады. Эден Азар карьерасын аяқтады сборныйда. Өте жақсы ойнады, барынша тырысты, енді вообще сборныйда көптеген ойыншылар карьерасын аяқтайтын болар енді. Эден Азар осы әлем чемпионаттан кейін карьерасын аяқтады. Марокконың ойыншылары Нуриді еске алып жатыр, бірақ Нури қайтқан жоқ. Бұл 17 жылы Аяксты ойнағанда комаға түсіп кеткен марокколық ойыншы. Содан бері 3 жылдан кейін комадан тұрып, содан бері өмірбақи пастильден тұра алмайтын жағдайға жетіп қалды. Міне үлкен құрмет көрсетіп жатыр Нуриге. Атамен дейдің нөмірімді шығатында атақты кинолар, персонаждар көрдіңіздер ма киноны? Мен мынаны осыны біліп тұрмын, острый козырькиді, ал қалғанын что то білген жоқпын. Комментарий жазып кетсеңіздер болады. Міне Криштиану Роналду айтпақшы, 2008-ден бері запастан бастады. Ойлаңыздар, қанша рет основнойға шығып 2008-ден бері запаста ойнап жатыр. Сену керек қой, енді шығару керек қой. Осы үшін қарайды бүкіл қанша бұны миллиард фанаты бар бұлар. Инстаграмға бұл жазылмағандар да бар, білмейтіндер де бар. Так, әзірше осы жаңалық. Біліп жүргенге жазылыңыз, лайк басыңыз. Ұнады ма сіздерге? Жазылып қойыңыздар, лайк басыңыздар, ұмытпаңыздар. Так, енді футбол бүгін 8-і. Футбол болмайды, ертең болады, сондықтан күту керек. Жазылып қойыңыздар, подписаться басыңыздар.